Сынау колледжі 17-19 топ білім алушылары. Біздің жобамыздың тақырыбы «Біз Абайды оқимыз, білеміз, бағалаймыз». Абай Құнанбайұлы 1845 жылы 13 тамызда дүниеге келген. Абай Құнанбайұлының азан шақырып қойған есімі Ибрахим. Абай Құнанбайұлы ағартушы, ақын және қазақ әдебиет тілінің негізін қалаушы философ. Абай Құнанбайұлының азан шақырып қойған есімі кім? Абай Құнанбайұлының азан шақырып қойған есімі Ибрахим. Абай Құнанбайұлды қазақтың бас ақыны деп кім айтқан? Абай Құнанбайұлды қазақтың бас ақыны деп Ахмет Байтұрсынұлы айтқан. Келесі сұрағымыз, Абай Құнанбайұлдың қанша қара сөздері болған? Абай Құнанбайұлдың 45 қара сөздері болған. Абай Құнанбайұлы Ахмет Риза медресесінде қай жылдары оқыған? Абай Құнанбайұлы Ахмет Риза медресесінде 1855-1858 жылдары оқыған. Абай Құнанбайұлы неше ағайынды болған? Абай Құнанбайұлы отбасында 7 ағайынды болған. Абай Құнанбайұлының табиғат лирикасына жазылған өлеңдері қай жылдары жазылған? 1886-1890. 2005 жылы Абай Құнанбайұлының туғанына қанша жыл болған? Абай Құнанбайұлының 2005 жылы туғанына 160 жыл болған. Абай Құнанбайұлы қай жылы дүниеден озған? Абай Құнанбайұлы 1904 жылы 6 шілдеде дүниеден озған. Аты ғылым кітапта ерінбей оқып көруге. Абай Құнанбайұлы күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрын құдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш көрей. Асыл сөзді іздесең, абайды оқу ерінбе, адалдықты көздесең, жаттап тоқу көңілге деп, Сұлтан Махмұт Торайғыров атамыз айтқандай, абай қазақ қоғамының ең ұлы тұлғасы. Абай қазақтың қараңғы қоғамында шырақ жаққан шамшырақ деп білеміз. Орыстар үшін Пушкин, ағылшындар үшін Шекспир қандай ұлы, теңдессіз құбылыс болса, абай да қазақтар үшін сондай ұлы құбылыс. Біз Талғар жоғары медициналық колледжінің 17-19 топ білім алушылары оқуға құштар жобасы аясында «Біз Абайды білеміз, оқимыз, бағалаймыз» атты жобамыз осымен тәмам. «Біз Абайды білеміз» және де ақынның шығармаларын оқуға сіздерді шақырамыз. Құпырған